екінші тақырыбымыз бұл дүниежүзілік көлік жүйесіндегі елдің экономикалық дамуында көліктің орны мен рөлі. Жалпы көлік материалдық өндірістің ерекше саласы, ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіптікке қарағанда көлік өндірісінде жаңа өнім шығарылмайды. Өнімнің қасиеттері физикалық және химиялық, оның сапасы өзгертілмейді. Көлік өнімі кеңістікте жүктер мен адамдарды тасымалдау, олардың орналасу орындарын өзгерту. Сол себепті көлік жұмысының көрсеткіштерімен тонна километрмен жүк айналымы, жолаушы километрмен жолаушы айналымы болып табылады. Сәйкесінше бұл көрсеткіштер жүк көлемін немесе жолаушылар санын тасымалдау қашықтығына көбейту арқылы анықталады. Тонна километрлер мен жолаушы километрлер қосындысыны келтірген тонна километр деп немесе келтірген өнім деп атайды. Заманауи негізгі көлік түрлері бұл бізде темір жол, су, теңіз және өзен, автомобиль, әуе және құбыр жол болып табылады. Көлік жүйесінің даму деңгейі көліктік тораптардың ұзындығымен, тығыздығымен жалпы көлік санының ішінде белгілі көлік түрлерінің үлгісімен бағаланады. Көліктік торап тығыздығы бірлік ауданындағы немесе белгі тұрғындар санына шаққандағы жол ұзындығы. Соңғы кезде тез даму үстіндегі көлік түрлері бұл бізде автомобиль, құбыр және әуе көліктері. Теңіз көлігінің рөлі артып келеді. Барлық дерлік дамыған елдерде теміржол көлігінің деңгейі төмендеді. Аймақтық көлік жүйелерінің ішінде жалпы қатынас жолдарының ұзындығы әлемдік жол торабының 30% және көптеген көлік түрлерінің жүк айналымына байланысты солтүстік Америка, Еуропа торап тығыздығына және қозғалыс жиілігіне байланысты ТМД елдерінің біртұтас жүйесі жүк айналымының жалпы көлемі бойынша алдыңғы қатарларда. Құбыр көлігі жас, бірақ тез дамып келе жатқан көлік түрлерінің өнімнің сұйық газ күйіндегі және қатты түрлерін тасымалдауға арналған. Құбырлар бойымен ең көбі табиғи газ, мұнай және мұнай өнімдері тасымалданады. Газ және мұнай құбырларының жалпы ұзындығы 1,8 миллион километр. Мұнай және газ өндіретін солтүстік Америка, бұл ақш, Канада, ТМД елдері, Ресей, таяу және орта шығыс, сонымен қатар батыс және шығыс Еуропа елдерінде және мұнай мен газға тапшы. Бірақ осы отын түрлерін кеңінен қолданатын елдерде кең таралған. Құбыр көлігінің жұмыс көлемі бойынша Ресей алдыңғы орында. Су және әуе көлігін алатын болсақ, теңіз көлігі сыртқы экономикалыққа байланысты жүзеге асыруда және маңызды мәнге ие. Теңіз көлігінің үлесіне барлық халықаралық тасымалдардың 1/4 тиесілі. Оның құрамында әсіресе бұқаралық жүктер үлесі көп. Оларға мұнай өнімдері, кен, көмір, астық және басқалары жатады. Мемлекетаралық және континентаралық тасымалмен қатар теңіз көлігі өз ел ішіндегі ірі көлемдегі үлкен және кіші каботажды жүктерді тасымалдауда жүзеге асырады. Үлкен каботаж бұл кемелердің әртүрлі теңіз бассейндерінің арасында жүзуі. Бұл бізде Владивосток, Новосибирск, Архангельскте. Кіші каботаж бір теңіз порттары арасындағы тасымалдар, бұл Новосибирск, Туапсе. Өзен көлігі көліктің бұл түрінің жағымды артықшылығы жүкті өткізу қабілеттілігінің жоғарылығы. Тасымалдың өзіндік құнының салыстырмалы және кеме қатынасын ұйымдастыру шығындарының төмендігі. Өзен көлігінің дамуы және географиясы көбінесе табиғи жағдайлармен анықталады. Бұл тұрғыдан алғанда өзен кеме қатынасын ұйымдастыруда солтүстік және Латын Америкасы, Еуропа және Азия көптеген елдерінің мүмкіндігі мол. Еуропадағы көлік жолдарының торабын Сена, Рейн, Сприт, Эльба, Орда,
Висла, Дунай, Днепр, Волга, Дон және басқалары құрайды. Азияда Ганга, Инд, Ирават, Янцызы, Об және Ертіс, Енисимен, Ангара, Лена, Амур және басқалары құрайды. Солтүстік Америкада Миссисипи салалары, Ұлы Лаврентий, Маккензи және басқалары. Латын Америкасында Амазонка және Парана. Африкада Конго, Нигер, Нил. Австралияда Мури салалары, Дарлинг өзендерін құрайды. Әуе көлігі дегеніміз бұл тез жылжитын, бірақ қымбат тұратын көлік түрі. Әлемнің шалғайдағы және бару қиын аудандарымен байланысты жүзеге асыру үшін халықаралық жолаушылар тасымалында үлкен мәнге ие. Әуе көлігінің инфрақұрылымы халықаралық және жергілікті мәндегі әуежайлар торабынан тұрады. Әуежайлар ұшуларды басқарады, жолаушыларды қабылдауды, оларға қызмет көрсетуді қамтамасыз етеді. Халықаралық әуе қатынастарында 1000-нан астам әуежайлар бар. Әлемдегі ең үлкен әуежайлар жылына 30-70 миллион жолаушы. Ақшта Чикаго, Атланта, Даллас, Лос-Анджелес, Ұлыбританияда Лондон, Жапонияда Токио, Францияда Париж. Бұл елдер Австрия, Қытай, Ресей, Канада және Нидерландылармен бірге алдыңғы әуе державаларының ондығына кіреді. Енді көліктік қамсыздандыру дегеніміз. Қазақстандағы көліктің негізгі түрлері мемлекетке, сонымен қатар жеке корпорацияларға тиесілі. Және бір тұтас көлік жүйесін құрайды. Оның құрамына 120 мың километр темір жолдар, оның ішінде 80 мың километр ортақ қолданыстағы темір жолдар, 180 мың километрден астам автожолдар, 118 километрден астам мұнай және өнім құбырлары, 75 мың километрден астамы магистралды газ құбырларын кіргізуге болады. Қазақстан экономикасында теңіз көлігі де маңызды рөл атқарады. Сонымен қатар ішкі су көліктерін пайдалану және едәуір өсті. Жедел қарқынмен автожолдар да дамып келеді. Ел мен халықтың жалпы қажеттіліктерін қанағаттандыратын автомобиль құрылысының өндірістік базасы құрылды. Ауыр жүктерді және жолаушыларды таситын және оларды құрастыратын зауыттар салынуда. Автожолдардың дамыту мен жақсарту үшін көптеген жұмыстар атқарылуда. Әуе көлігі үлкен қалалар, сонымен қатар ел ішіндегі көптеген жергілікті бөлімшелер және шет елдермен байланысты орнатуға арналған. Бірінші кестеге қарайтын болсақ, Қазақстан Республикасындағы ортақ қолданыстағы көліктердің дамуының көрсеткіштері көрсетілген. Бұл көрсеткіште теміржол, автомобиль, теңіз, өзен, әуе, мұнай құбыр, газ құбырларының көрсеткіштерінің ішінде ең көбі не жүгінетін біз жаңағы автомобиль көліктеріне жүгінеміз екен. Бізде автомобиль көліктері 180, 78, 80. Ал теміржолдың жүйе ұзындығы 120, жүк айналымдары 75, жолаушы айналымдары 65% құрайды. Теңіз көліктері бұл 115 жүйе ұзындығы, жүк айналымдары 35, жолаушы айналымдары 30, өзенде жүйе ұзындығы 95 километр, жүк айналымдары 20, жолаушы айналымдары 10, әуеде жүйе ұзындығы 135, жүк айналымдары 15, жолаушы айналымдары 35 километрді құрайды. Мұнай құбырларында жүйе ұзындығы 118 километр, жүк айналымдары 45 километр, жолаушы айналымдары жоқ. Газ құбырларында жүйе ұзындығы 75, жүк айналымдары 32% километрді құрайды. Көліктің басқару ерекшеліктері бұл қазіргі замандағы транспорт жүйесіне ортақ қолданыстағы транспорттар, бұл темір жол транспорт, автомобиль, теңіз, өзен, әуе, құбыр өткізу транспорты және ортақ қолданыста емес өндірістік транспорттарды жатқызуға болады.
Ортақ қолданыстағы транспортты өнімді тұтыну орындарына жеткізумен қатар өндірістік процесті жалғастырады. Жүктік транспорт өнімінің санын арттырғанымен де өндірістік процесті жалғастыра отырып, материалды өндіріске жатады. Өндірістік салаға ортақ қолданыстағы транспорттағы жолаушыларды тасымалдау жатады. Бұл транспорт түрі адамдардың кеңістікте орын ауыстырғандағы қажеттіліктерін қанағаттандырумен байланысты. Бұл түрлермен қатар транспортта жеке қолданыстағы транспорт түрі де бар.